şat börmele güylik turganday özü kıymalsız bilip biyıktan şaşın tögülüp jirge kümüste şaşpau şarasıp Елімізің ұйытқысы ұлттық құндылығымыз. Ұлттық құндылық халқымыздың сан ғасырлардан бері санасына сіңіріп, өмір сүру қағидаларын құрайтын жоралғылар, салттар жиынтығы. Салтының салтанаты мен алуан түрлілігі, өзгешелігі, тереңдігі, астары. Барлығы дерлік қазақ халқының ұлттық сипаты. Қазақтықы сұрыпталған жолсы. Өмірдің ащы тұщысын көріп, тұрмыстық деңгейде сұрыпталып, қажеттілігіне жарағанын ғана қаймақтай қалқып отырған. Сондай қазақтың нақыл сөздері, мақал мәтелдері, ырым тыйымдары өмірлік тәжірибеден алынған. Ұлттық құндылығымыздың бірі үкі тағу. Үкі тағудың сан түрлі себебі бар. Соның бірі баланың сүндетке отырғызып, ашамайға мінгізгенде тіл көзден сақтасын деп тақиясына үкі таққан. Үкі әдемі болып көрінгендіктен көздің сұғы сол үкіге түседі деп нанған. Ол тіл мен көзден қорғап қана қоймай қосымша көрік сыйлап тұрады. Бұрында үкі жын перілерден қорғайды деген наным болған. Өйткені ол түнде ұшады. Қараңғыда көре алатындықтан жын перілер одан қорқады деп сенген. Бұл ескі нанымдағы дүние. Үкінің ұясы бір құшақ болады. Үлпілдеген. Және балақ жынын үлпілдетіп жасайды. Оған шыбын сіркей түгіл шаң қонбайды. Таза бол. Себебі үкі өте ұлы жәндіктерді жейді. Жылан, қарақұрт, шаян. Ертеректе батырларымыз найзаға да үкі таққан. Оны Қазбек бидің біз қазақ деген мал баққан елміз, ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз. Елімізден құт береке қашпасын деп жеріміздің шетін жау шаппасын деп найзаға үкі таққан елміз деген сөздерінен білеміз. Қазақтың асыл мұрасын ақтыра берсек, оның шегіне жету мүмкін емес. Халқымыздың тағы бір көрнекі дәстүрінің бірі үкі тағу салты. Бұны қызға құда түскенде оның айтылған қалыңдық болғандығының белгісі ретінде берілген кәделердің бірі. Қыз бен жігіттің көңіл күйін орнықтыратын бұл ғұрып халқымызда қарғыбауын деп те аталады. Бақыт әкелсін деп қыздың сәукелесіне және шымылдығына үкі таққан. Ал оны ұстаған адамда аруақ бақыт болады. Өнер адамның бәрінде бар. Ол жүздеген мыңдаған адам алдында өнер көрсетеді. Әр түрлі энергия бар. Содан қорғасын деп ниет қылады. Сөйтіп домбыраға үкі тағады. Біздің сал-серілерін үкілі бір ай бар. Үкінің қауырсынын алу үшін оны өлтірмейді. Өлтірген адамды кие сұрады деген түсінік бар. Үкіні аулап ұстап, балақ жүнімен, бауыр төсінің жүнін алып, өзін жемге тойғызып қоя берген. Мұны үкі жүндеу деп датайды. Үкі жүндеген ауылдан олжалу салты да болған. Өткеннің өнегесі бүгіннің баға жетпес байлығы екендігін естен шығармай, мәдениетімізді терең зерделейік.